Құрметті әріптестер, ханымдар мен мырзалар, баршаңызды келе жатқан Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміз баянды, ғұмырлы болсын. Егеменді еліміздің көк туы желбіреп, қазақ елі өсіп, өркендеп, болашақ ұрпақтарымыз бақытты ғұмыр шегіп жүре берсін деп айтқым келеді. Уважаемые офицеры, уважаемые дамы, разрешите мне всех вас поздравить с наступающим праздником, Днем независимости Республики Казахстан. За эти годы каждый из вас нес свою лепту в становление независимой Республики Казахстан на каждом порученном участке. За это вы достойно оценены. Грудь офицеров украшает ордена и медали, полученные вами за доблестный труд. И на сегодняшний день вы продолжаете трудиться во благо нашей Родины, во благо дальнейшего становления независимости Республики Казахстан, ибо вы занимаетесь очень важным участком работы, это обучением и воспитанием молодого подрастающего поколения, от которых зависит, как удержать независимость, как укреплять независимость и в будущем, чтобы наша Родина, независимый Казахстан, еще больше процветал. Я хочу пожелать всем вам без исключения, вашим семьям, вашим близким, прежде всего, здоровья, дальнейшей работоспособности, чтобы вы радовались и целым жизнью нашим независимым Казахстане, чтобы оправдали ваши надежды ваши дети, оправдали ваши надежды, ваш труд студенты, которых вы сегодня обучаете, чтобы они стали достойными людьми. Всех вас с праздником, прекрасного настроения в эти праздничные дни и самого-самого лучшего я всем вам от души искренне желаю. Спасибо. Құрметті әріптестер мен студенттер, міне енді көзді ашып жұмғанша 30 жыл өтіп кетті. Сол 90 жылдары мен Украинада әскер қызметі жүріп, содан елге қайтқанымды. Туған жерге келіп, қызметімді енді ғана жаңадан құрылып жатқан өзіміздің армияда жалғастырдым. Сол 90 жылдар өте қиын болды ғой. Біздің әскери бөлім класта сапқа тұрғанда сыртынан қарасаң түсініксіз болатын. Бұл өзі әскери бөлім бе, әлде партизандық отряд па дегендей. Өткен сол уақытта бізге әскери киім де жетпеді ғой. Кім қандай киімді тауып алды, соны киіп жүре беретін. Қыс уақыттарында электрикалық тоқты верный отключение деген бартында. Сол қапшығайдан біздің тоқты алып сайтын шастының. Сонда 78-лерде кешке болатын асты жаңгерлерге 5-6-тарды беретінбіз. Өткені күн жарық болғанша. Түнде казармалда суық болатын, себебі көмір жетпейтін. Сондай қиындықтарға қарамай, мемлекеттердің арасындағы келісім бойынша жоғарғы басшылықтың бұйрығы келген соң, Тәжікстанға Ауғанстан шекарасын жабуға біздің батальонымыз аттанып кетті. Сол батальон берілген бұйрықты абыроймен орындап, 2001 жылы ғана елге қайтты. Бірақ үлкен өкінішке орай сол жылдары біз 46 жауынгер достарымыздан айырылдық. Олардың имандары саламатты болсын. Енді бүгінгі күнге қарасақ, отанымыз аман, армиямыз күшейіп келеді. Ата-бабаларымыз бізге тапсырып кеткен кең байтақ жерлеріміз сақталынып жатыр. Соған өзім өте қуаныштымын. Соны көріп отырып, барлықтарыңызды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Өздеріңе, отбасыларыңызға шын жүректен зор денсаулық тілеймін. Отанымыз, халқымыз аман болсын, жеңістен жеңіске жете берсін. Қазақстанды әр қарай алып кететін ұрпақтарымыз көбейе берсін. Уважаемые коллеги, поздравляю Днем независимости Казахстана. Желаю всем крепкого здоровья, семейного благополучия, ярких эмоций и хорошего настроения. Желаю развития нашей военной кафедры, нашему университету, чтобы наша страна процветала, а в каждом доме
был достаток, счастье, мир и покой. Құрметті әскери кафедра оқытушылар құрамы және студенттері, Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні мерекесімен шын жүректен құттықтауымызды қабыл алыңыздар. Бұл мереке мемлекетіміздің бостандығы мен күшінің символы болып саналады. Осыдан 30 жыл бұрын біздің еліміз бірлік пен өркендеудің символына айналып, тәуелсіз, демократиялық, зайырлы және құқықтық мемлекеттер мәртебесіне ие болды. Тәуелсіздік алған сәттен бастап, халқымыз Қазақстанның ұлы тарихын жаңа жетістіктермен және табысты өзгерістермен тамаша жалғастырды. Тәуелсіздік жылдары біз әлемдік тануға және үлкен жетістіктерге қол жеткіздік. Осы айтулы күні 219 оқу взводының студенттері сіздерге зор денсаулық, амандық, тұрақтылық тілейміз. Сіздің үйіңізде әрдайым бейбітшілік, келісім және өзара түсіністік орнасын. 219 оқу взводы әскери кафедраның оқу және тәрбие жағынан алдыңғы қатардағы взводтарының бірі. Бұл жетістігіміз бізге білім және ілім берген құрметті оқытушылар құрамы және де бізге осы дүниеде өмір сыйлаған ата-анамыздың арқасы. Сіздерге зор байлық, құрмет және де денсаулық. Біз еліміздің болашақ қорғаушыларымыз. Алдымызда көптеген бастамалар мен жетістіктер бар екеніне сенімдіміз. Біз отанымызды мақтан тұтамыз. Біздің Қазақстан гүлдене берсін, тәуелсіздік күні құтты болсын. Проходит год, уходят годы, растет цветок, прочнеют корни. День независимости Казахстана является одним из самых значимых дней в истории нашей страны. За короткое время она доказала, что сильна и богата. И пусть ее будущее будет светлым, как лучезарный свет, который освещает все вокруг. От имени 219-го учебного взвода хотим пожелать мира и добра, чтобы не только наши, но и следующие поколения наслаждались покоем, стабильностью и величием нашей страны. За прошлым нашего народа было немало подвигов и достижений, останавливаться после которых никак нельзя. Преодолев тяжелые испытания, наш народ реализовал многовековую мечту о независимости. И в год 30-летия нашей независимости мы еще раз подтверждаем, что путь к процветанию выстроен на прочных нравственных основах, принципах толерантности, уважению к своей истории и любви к нашему народу, к любви к нашей родине, Республике Казахстан. И мы, 219-й учебный взвод, выпускники военной кафедры и будущие защитники Отечества должны осознавать, что каждый из нас играет важную роль в сохранении независимости. И мы должны помнить, что за нами наши родители, наши будущие дети, наша земля. И я желаю всем студентам военной кафедры развивать в себе ответственное отношение, самодисциплину и быть всегда патриотом нашей страны, патриотом Республики Казахстан. Көкілем де обаунаймын көкілем Маңдайымынан сипап өткен самалды Қазағымның алақаны деп білем Қайда жүрсем атамеде Көкейімде жата декен Күннің көзі ұясына Қимай оны бата декен Жасыл жайлау Өпті көлем Көкілем Көкілемде Көп аунаймын Көкілем Күннің нұры Айдын аппақ сәулеті Қазағымның махаббаты деп
жүрсем атан екен, үкемде жата декен, күннің өзі ұясына, қиынай оны бата декен. Жасыл жайлау түкті кілем, көкілем, көкілем де көп аунайман, көкілем. Асқар тауын аспанымен таласқан, азығынып мәртебесі деп білем. Қайды жүрсен атынекен, үркемде жата декен, күннің көзі ұйқысына, қимай оны бата декен. Қайды жүрсен атынекен, үркемде жата декен, күннің көзі ұйқысына, Айона, бата декен.